Так, енді, достар, барлықтарыңа ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар, сыңдар ма? Жас Фифа. Иә, достар, менің видеома қош келдіңіздер. Иә, достар, видео басталмай тұрып арнаға жазылып, тіркеліп, барынша қолдауларыңызды көрсетіп, видеоны ақырына дейін көрулеріңізді сұраймын, достар. Ал көрген жандарға болса, көп көп рахмет айтамын, Алла разы болсын. Енді, достар, бүгінгі біздің видеоның атауынан көріп тұрғандарыңыздай, бүгін біз әдеттегідей пак ашу видеоларымызды жалғастыратын боламыз. Видео көп күн шықпай кетті, яғни біздің үйде сабақ болды және де басқа проблемалармен видео шығара алмай қалдым, кешірім сұраймын. Ал енді бүгін бізде самоцветтен пак және де лиганың пактары дайын тұр бізде, достар. Ал сендер видеоны көрместен бұрын арнаға жазылып, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, достар, өтініш. Так, енді видеоға орала салайық. Достар, айтпақшы, менің лигамда адам толды, достар, әдемі бәрі. Ал енді, достар, видеоға кеттік. Ал бізде алдында бір сезон аяқталғаннан кейін бізге осындай жетондарды берді и бізге 24 мың жетон берген болатын. И содан менде өзімде 6 мың болды и менде 30 мың болды да, достар. Қазір мен осы пакты ашып көрейін деп жатырмын, достар. Маған 104 түсіп кетсе, жақсы болар еді, 102 хотя бы сатылатын игроктар, достар, сол сататын боламыз. Ал бісміллә, өтініш, өтініш, мә, хотя бы, достар, 102-ден көп берсе болды маған. Мә, 100 ғой, достар. Грилиш, ё-моё, достар, 35 лям ба? Ема, не істеймін, достар, мен 35 лямның игрогы? Сатсаң да пайдасы жоқ, пайдаға сатпайсың ғой, достар, бұны. Ема, пайдасы жоқ, пайдасы жоқ игроктар түстім. Ничего, енді екінші пагымыздан көреміз. Ал 3000-нің пагынан енді Буфон түсіп кетеді деген ойдамын. Бейл, әйтпесе Бейл түсетін шығар, невозможно. Енді пять игроков выпал меня деп орыс болып кетсең, иә, достар. Так, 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 кім бұл? Е, мына ЦП кім, достар? Кумир ема, достар, Занетти дей ма, не ема, достар? Сұмдық пак деп айтуға келеді ғой. Мынау Занеттиің 2 лям тұрады, достар, әдемі. Маған как раз, достар, ЦП керек болып жүрді осы күндері. Ема, достар, че-то жеңіл болып кетті. Бағана бір 30 мың жетонға ашқанымыздан бір жақсы игрок түссе, хотя бы сатылуға болатын 100 лямдық. Мен Грилиш не істеймін, достар? Мен Грилиш тегін бере саламын ғой. Кім алады, достар? Комментарийға жазыңдар, тегін бере саламын өздеріңізге. Ал енді біз Джоу Невешті изменить етеміз Занеттиге. Занетти Джоа Невешке қарағанда жақсы, Невешке қарағанда жақсы рейтингде, жақсы ойнайды, то есть там аяғы 4,5. Бұның мен қазір рейтингін көтеріп жіберейін, достар. Повышенный рангі. Менде бір-ақ Маскерано бар екен, бір-ақ Маскерано бар екен. Ничего, ничего, біреумен де шүкіршілік етейік, көтерейік очки навыкын. Бізге басын жақсы істетеміз ба, достар? Так, басын жақсы істете берейік, достар, иә. Занеттидің басы жақсы істей берсін, басы жақсы пас береді да, короче. И сосын біз не, Джоу Невеш қайда, достар? Біз, ойбай, мынаны басып жібердік қой. Невеш, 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 перенос тренировки беріп жіберейік. Перенос тренировка Занеттиге 10-ға дейін беріледі екен, достар. 10-ға дейін көтеріп тастайық. Көтеріл. Так, болды, все, все, все. Так, енді көтерілді, міне, 10-ға шейін көтерілді. Тағы көтеріле ме екен, достар, а? Қалай ойлайсыздар, тағы көтерілетін сияқты ғой. Че-то, че-то подозрение, подозрительный. Не болып қуып кеттің? Көтерілмейді екен, иә, көтерілмейді екен. Еще Грилиш 100-ші рейтинг қой, достар. Блин, мен онда Де Брюйнені көтеруге болады екен, Жинолияны көтеруге болады екен, Де Брюйнені көтеруге болады екен, достар. Мен кімді көтерсем болады? Бізде енді Роналдиньо новый игрок болғасын, бірақ мынаның аяғына қарағанда, ну, ну, мынаны көтерген дұрыс деп тұрмын, достар. Мен 107-ші рейтинг болғасын, төмен рейтингте ойнап жатыр бұл. Сосын бізде, так, қалды ма тағы? Жоу Невеш те қалыпты, бірақ жасалмайды. Дым дым, ничего, ничего. Тренировкасы полный, полный болды, міне. Статистикасы әдемі, достар. Бүгін бізге Занетти түссе, мақтанатын болдық қой. Иә, мына ничего, че, басқаларына бұдан да әдемі. О, волкаут дейді еще. Мынау золотой мяч. Кім бұл? Сразу волкаут. Пане Испания, нападающий, Валенсия, жо, Реал Сосьедад. Мари 9 лям дейді. Соны пакпен көрсетіп тұрсыңдар ма? Ойбай, сондай оны пакпен көрсетіп тұрсыңдар ғой сендер. Грилишті біз аударып жіберіп, мына 4000 ғана, оны біз бір жерімізге тықпаймыз енді. Не қыламыз Грилишті біз? Ал, достар, осымен видео аяқталды.